Елімізде жол ережелерін жасанды интеллект арқылы бақылайтын жаңа бейне камералар орнатылып жатыр. Яғни заманауи құрылғы жолдағы тәртіп бұзушылықтың 25 түрін дәлдікпен таспалап, оны құзырлы органдарға жолдап отырады. Пилоттық жоба ретінде мұндай камералар әзірге тек Алматы облысында қойылды. Бір ғана аптаның ішінде құрылғы ереже бұзған 20 мың жүргізушіні анықтапты. Сонымен сұңқар деп аталатын камералардың қандай артықшылықтары бар? Бұған қатысты көлік жүргізушілері не дейді? Толығырақ әріптесімнің бейнематериалында. Бірнеше қызметті бір өз атқаратын бұл камерада ерекшелік өте көп. Мәселен, жаңа құрылғы жол қозғалысындағы заң бұзушылықты таспалап қана қоймай, жасанды интеллект арқылы өзі талдау жасайды. Яғни бұл кезде полиция тек ережені елемеген жүргізушіге айыппұл салумен ғана айналысады. Оның үстіне бейнекамера күндіз де, түнде де көлік қозғалысын анық түсіреді. Жол қозғалысы ережелерін бұзушылықтарды тіркеу үшін сұңқар жаңа аппараттық бағдарламалық кешендері қолданыла бастады. Аталған жоғары технологиялы камералар дәлдігі және сүйрет сапасымен ерекшеленеді. Бұл көптеген құқық бұзушылықтарды сенімді түрде түсіруге мүмкіндік береді. Бейне камералар жылдамдықты арттыру, қауіпсіздік белдігін тақпау, ұялы телефон қолдану және тұтас сызықты кесіп өту сияқты заң бұзушылықтың 25 түрін анықтай алады. Ал полицейлер дәл осы жаңа құрылғы арқылы жол апаттарының алдын аламыз деп отыр. Көлік жүргізушілерінің кейбірі мұнымен келіссе, ал кей азаматтар одан гөрі жолдардың сапасын жақсартқан дұрыс деген пікірде. Айыппұлдың бәрі қорқады ғой. Өзіміз де қорқамыз айыппұлдан. Айыппұл кім қалайды айыппұл төлеуге? Дұрыс, орнату керек. Нарушение жасамасын. Немен жүрсін правиламен? Негізінде соқырларға қиындау болатын шығар, негізі ол. Иә? Әрине ол. Ана мынау кішкентай бір әшекелерін іздей беретін болса, білмеймін ғой, мына соқырлар қалай болады жігіттерге? Иә, жолды нашар біз енді. Көбісінен. Главное, центральный көшелер нормально, қалғандары нашарлау болып тұр. Яғни кей жағдайда жолдың сапасыздығына немесе басқа жағдайларға байланысты ережені бұзуға тура келетін сәттер болады дейді көлік иелері. Ал бейнекамерадағы жасанды интеллект мұндайда жүргізушіге кешірім жасай ма жоқ па ол жағы әзірге белгісіз. Белгілісі, Алматы облысындағы бір ғана тас жолдың бойына қойылған құрылғы 7 күн ішінде 20 мың заң бұзушылықты анықтаған. Ішкі істер министрлігі жаңа технологияны апат жиі болатын өзге өңірлерге де орнатуды көздеп отыр. Абай Нұржанұлы, Бақыт Ахметов, Информбюро.